Еуропаның ең ірі клиникасы Шарите де қазақстандық алманы зерттеп, оның ерекшеліктерін анықтады. 50 жылдық тәжірибесі бар Германияның жетекші аллергологы Карл Кристиан Бергман жемісімізді нағыз қазына деп атаған. Оның айтуынша, Германия халқының 16%-ында тозаңға аллергиясы бар, арасында көбісі алма да жей алмайды. Осы мәселеге қатты алаңдаған ғалым ұзақ жылдар бойы шешімін іздепті. Бір күні қолына біздің алма түскен. Бергман еуропалық алманың түпкі тегі саналатын қазақстандық жемістер аллергия тудырмайтынын анықтайды. Құрамында антиоксидант көп және аллергендер өте аз екен. Ғалым зерттеу жүргізіп, аллергиясы бар 100 адам 3 ай бойы осындай алманы жеп жүрген екен. Зерттеу нәтижесі бәрін таң қалдырды. Тәжірибеден кейін аллергиясы бар адамдар кез келген алманы қабылдайтын болып, тозаңда ауыр әсер етпеген. 1 миллион Menschen, die keine Äpfel essen können. Германияда алмаға аллергиясы бар 1 миллионнан астам адам бұл жемістен бас тартқан. Бірақ менде емделіп жүрген бір науқас алманың кейбір түрлерін жей алатынын айтқан. Оның қандай ерекшелігі бар деп таң қалдым. Кейін Қазақстанның алмазының құрамында аллерген өте аз екенін анықтадық. Бұл ғажап жағдай. Енді біз аллергия тудырмайтын, кез келген ағзаға пайдалы болатын алманың түрін қайта шығаруды мақсат тұтып отырмыз. Қазақстанның осындай алманы өсіріп экспорттауға керемет мүмкіндігі бар. Елдеріңіздегі ғалымдармен бірлесіп, алманың осы түрін зерттеуге дайынбыз.